Тууға дайындалып тұрғандар. Қалмақтар бұзық болады деуші олар. Бұл жер ана туғанын көрдіңіз ба? Еміп жатыр анау. Кеше жақында ғана туылған, осы бір 3 күн көре ма? Ана алдыңызда тіке қарасаңыз, А, отыр екен ғой. еміп жатыр, иә. Иә, өздері туып жүре береді бұл кісі. Бұлар жақындатпайды. А, бұларды Иә, кіргізбейсіз ба ішке? Жоқ, мына өздері ішінде тұрады. Материнский инстинкттер бұлардың қатты. Мына туылғаннан кейін сразу бір өзінің шешесі ғана жаламайды бұны. Бес алты сиырлар келіп жалап-жалап тұрып жүреді. А? Қалған Әлемді қойсайшы енді. Ассалаумағалейкум. Сырым деген жігіт. А, Ақмола облысына келіп, осындай шаруашылықпен айналысып, қазір общий барлық обзорын істейін деп жатыр. А, жігіттерге рахмет. Қандай порода? Герефорд, ангус. Герефорд, ангус. А, общий твай твай деп қанша қанша бас? Қалмақ бар еще бізде. А, определенный конкретно ұстамайсыз, общий кете береді ғой. Иә. Қалмақ, Герефорд, ангус. Қай жақ? Осы январьдың төлдерін артымызда. Твай твай. Көз тимесін. А, Герефорд. Ей, анау будандастырмайсың ғой или Будандасқан бар. Бар ма? Анау жүр, анау. А, не жүр ғой, не Микки Маустар. Микки Маустар. Иә, А. мынау жүр. Общий қанша бас дедің? 4000 асады ғой бәрі. 4000-нан? Асады. Негізі қаншадан бастағансың изначально? Жылына 200-ден. 200-ден? Ең Бір ай. ең суық кезде минус қанша болса да жүре бере ма? 40-та, иә. Минус 40-та да жүре береді. Бір айға Енді шығасың. қатты жел болған кезде бізде мынаның ішіне кіреді, осының ішінде тұрады. Өздері 25 мың подсостары. Міне, бәрі қалмақ тұқымы. Ішінде кросстары бар, жаңағы ангуспен будандастырылған. Бұлардың бәрі анау қыс жақындағанда несі өседі, үстінде жүндері өседі. Иә, бәрі құтырып жүр, бәрі тойған, бәле. Ана тұра өсіп кетті. Откормды сойғаннан кейін етке өткізесіз ба или қалай? Етке. Етке? Иә. Магазиндерге или оптовқа? Магазин, социальный рынок. Бәрі экспортқа шығара берсе, Ешкім иә, ұқпай. Қазақстанға кім не істейді? Негізі біз бәрі қысқа әрекет істейміз тууға ше. Қыста туылған жақсы ма сонда? Иә. Ол не береді? Ол не бергенде, қыста туылса, иммунитет жақсы болып туылады да. А, Маса, жаңағы шыбын шіркей ештеңе қинамайды. Уже қазір сухой шөппен тұр ғой енді бұзаулардың бәрі. Көк шөпке шыққан кезде тышқақтамайды. Иә, біз мына осы хозяйстводан былай қарай 40 километр оң жағындағы жердің бәрі біздікі. Сырттан. Иә, сырттан кіріп, осылай айналып келеді, осы жерге келеді. Мына бізде бәрі гидравлический, қысатының бәрі, веса тұр прямо осыда.